Мен блогер Марсель және мен бастаймын, достар. Бүгін біз Майнкрафт модтарға обзор жалғастырамыз, достар. Бұл өте қызық мод мен таптым. Достар, мына қараңыздар, мынандай бомба өйстіп жарылады. Және де ең қаттысы, ой, достар, қазір кешіріңіздер, мен мына блокты алып ұмытып кеттім. Қазір соны ала салайын. Және де қазір бүйтеміз да, және де мынаны қойып, мынаны қоямыз да. Мә, достар, ең қатты жарылатын осы, мынаны қараңыздар. Жаман қатты жарылады. Ай, осы енді тағы екіншісі мынау. Мынау. Бүйтіп атасың. Бұл да жарады. Ал мынау, ей, мынау оғы. Ал мынау снежнок. Мына жаққа бүйтіп ата салайық. Бұл да жарылады. Трезубец. Ана жаққа атамыз. Бүйтіп атасың, түзу кете береді. Ал бірақ жерге қарап бүйтіп атсаң жарылады. Иә, ал снежнок бүйтіп жарады. Андай бассейн істеуге керек. Мынау. Бүйтесің. Бүйтіп, бүйтіп жарып бассейн істеуге болады. Мынаны мен кеше тексеріп көрмедім, мен тексеріп көрейін деп жатырмын. Ой, мына жай жарылады екен енді. Мынаны қоямыз да. Мынаны, мынаны, мынаны. Мыналарды аламыз. Достар. Аха, мына, ай. Мына біз қоя тұрайық та. Мынаны бірінші өзін жарып көрейік. Да, ну достар, қатты жарылады. Енді мынаны бүйтіп жарып көреміз. Қайсысы қатты жарылады екен? Мынау қатты жарылады екен, мынау жасыл. Енді мынаны қоямыз. Ой. Ой, мынау. А, мынау өзі жарылады екен, онда мынаны бүйтіп қоямыз да. Мынаны да, и мынаны да жарайық. Ой, анау. Е, достар, мынау андай не істеп қалды. Да, достар, мынау да қатты жарылады екен. Енді мынаны көрейік. Осындайлар қатты жарылады әйтеуір. Ё-моё, өртеп жіберді ғой. Енді мынаны қоямыз да. Мынаны жарып көрейік. Бұның бәрі бірдей жарылатын сияқты, достар. Енді мынау ең соңғысы, мынандай көп бомба. Енді мынау ибон тексеріп көрдік. Мынау тентілар. Аха, достар. Мынау мынаны тексеріп көреміз. Мынаның бәрі бірдей жарылатын сияқты ма, әлде басқа ма, білмей тұрмын, достар. Басында істемеген негізі, кейін істеп алдым осыны. Бүйтіп жарылмайтын еді, бүйтіп өйстіп істейсің да, бірақ бір бәле деп шықпайтын еді. Өлі, өлі. Көзімен өзі жарылып қалды. А, от тиді. Содан жарылды ау деймін. Мына бүйтіп қоямыз да. Ё-моё, мынаға дейін тиіп кетті ғой. Е, мынау қатты жарылады ау деймін. Мини бомбалар бар. Бомбаның көп түрі бар екен, достар. Бұл бомба мод. Ал енді біз басқа андай модтарға кеттік. Достар, бағанағы модымыз ол тентті. Ал осы мод антыман моды. Міне, достар, бұда мынандай мынандай болады, және де мынандай и мынандай болады. Иә, достар, мынаны ұстасаң бүйтіп кішкентай боласың да и тез жүгіресің. Қазір мынаны қараңыздар, достар. Қазір енді. Міне, достар, Жаның аз болады, бірақ тез жүгіресің, ал мынаны ұстасаң дәу боласың, бірақ жай жүресің. Ал мынаны ұстасаң кәдімгідей боласың да, бүйтіп атылады. Ей, ей, мынау, в общем, мынау оғы соның. Мына біреуін ұстап аламыз. Бүйтіп, бүйтіп ұстап алайық та, жүре береміз бүйтіп. Мынаны ұстасаң дәу болып кетесің. Бүйтсең кішкентай болып жүгіресің. И то, достар, мына қараңыздар, қойды бүйтіп ұрсаң бір рет, ал мынамен қазір, достар, мынамен бір өлтіресің, достар. Иә, любой бір удармен өлтіреді. Ой, мына кішкентай екен ғой. Дәумен сиырды өлтіреміз. Опа, ё-моё, қарным ашып жатыр. Е, достар, қарным ашып жатыр. Енді осы мод, ал үшінші модымыз жоқ. Достар, сіздермен болған блогер Марсель. Барлықтарыңызға пока-пока.